Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бірге Бексизет. Бүгін біздер Покопоник ойнайтын боламыз. Покопоникте мен алдыңғы видеода Майнкрафт түсірген болатынмын. Ол видео 8 лайк жинаған. Мен 10 лайк жинаса келесі бөлім шығады дедім, бірақ ол 10 лайк жинамады. Бірақ рахмет, 8 лайк өте керемет. Ал бүгін осы видео 5 лайк болса, келесі видео Майнкрафт болады. Ол бүгін де түсуі мүмкін Майнкрафт. 5 лайк бүгін жинаса, бүгін түсіремін Майнкрафт. Сол сияқты ғой. Ал біз бірінші пагымызды ашып көрейік. Мен айтпақшы, сіздерге пак арнап қойдым. 2 пак, өте мықты 2 пак арнап қойдым. Сол бүгін 2 пакты ашатын боламыз. Ең мықты 2 пактардың бірлерін. Және де Майнкрафтқа видео бәріне ұнады. Керемет. Бәріне алғысым шексіз. Енді сол Майнкрафтты мен 5 бөлім или одан да көп беремін. 10 лайк арасында мен сөйтіп Майнкрафтты түсіретін боламын. Ал әзірге осы видео бір 5 лайк жинаса, келесі бөлім Майнкрафт болады. 5 лайк, как будто 32 подписчикке 5 лайк деген охуеть нәрсе ғой. Түртес болды. Бастың, кеттің, не істедің ол? Дизлайк баспаңыздаршы, өтініш. Осы видео дизлайк басса, Майнкрафт болмайды. Ал 5 лайк болса, әрі қарай Майнкрафт базардан еді. Бүгін жинаса, бүгін басам, бүгін видео түсірем. Ертең жиналып қалса 5 лайк, ертең түсірем. Бүгін Майнкрафтқа түсіріп қалам. Бүгін Майнкрафтқа түсірем, видео Майнкрафтқа түсірем. Отвечаю, отвечаю, Майнкрафтқа мен бүгін видео түсіретін боламын. Достар, айтпақшыдай, Майнкрафт 8 лайк жинаған. Сол 8 лайк, рахмет. Бірақ маған, мен дейтін 10 лайк деген, бірақ сендер 8 лайк жинадыңдар. Ал осы видео 5 лайк жинаса, келесі бөлім Майнкрафт болады. Ол бүгін ағылса, бүгін 5 лайк болса, бүгін түсірем. Ертең болса, ертең түсірем. Маған похуй ол. Бүгін болатын болса, мен базардан қазір-ақ түсіріп беремін. Сондықтан чё-то анау не қызық болмай кетті. Қазір мен бір мықты пактарды ашатын боламын. Кеттік. Кешірім сұраймын. Кеттік. Бірінші мықты пагымызды ашып көрейік. Кеттік. Бұның ішінен легенда шығып қалуы да мүмкін. Так, көреміз кім шығатынын. Жоқ, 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 жоқ. Кім? Ё-моё, не адам шықты? Керек емес адам шықты бар ғой, керек емес адам. Бұндай болады деп ойламадым. Давай бір. Ема. Осынша жинағаным осақ. О, Ди Мария, нормально. Осынша жинағаным осақ, не болған ба енді? Офигеть, просто офигеть. Иә, міне келесі пагымыз, кеттік. Бір волкаут түсіп қалса жақсы болады. Айтпақшы, мен екінші левелға өттім. Мына, мынау, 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 мынау тұр ғой. Екінші левел болдым. Сол екінші левеліме құттықтап қойсаңыздар болады. Александро. Новенький бір адамдар түсіп жатқанда нормально болатын еді. Фернандес. Так, волкаут жоқ. Каутиньо. Фермино шыққанда вообще жестко. Каутиньо менде 5-6 бар ғой. Так, достар. Осы видеоға 5 лайк жинаңыздар. 5 лайк жинаңыздар. Келесі бөлім Майнкрафт болады. Отвечающий, бұл видео 5 лайк жинаса, келесі бөлім Майнкрафт. Шын айтам. Келесі бөлім Майнкрафт. Так. Бір 10 минуттық видео болсын бұл. 10 минуттық видео болсын. Отличающий қараймын. Мен шынымды айтып тұрмын, 5 лайк жинаса, келесі бөлім, келесі бөлім, келесі бөлім онда осы видео 5 лайк жинасыншы, осы видео. Тұп-тура осы видео 5 лайк жинаса, мен дейтін Майнкрафт түсіретін боламын. Осы видео 5 лайк жинаса. Қақсап келатырмын, сіздерге лайктарыңызды басыңыздар, және арнаға тіркеліп кетіңіздер. Покупниктер ұнаса, чё-то бүгін покупник қызық болмай қалды. 8-ін жинадым бақандай ананың. Жоқ, біреуінен бір 90 түскен жоқ. Еще біреу 77. Бірақ ол андай түндегі қорқыныш жердегі сондай адамдар ғой. Олар өте мықты адамдар. Типа FIFA 2018 Ultimate Team шыққанда ол 100-400 мыңның үстінде тұратын нәрселердің бірі. Даже 1 миллион болуы мүмкін. 1 миллионға жетпейді енді. Сондай бірдеңе болып қалуы мүмкін де енді. Так, бір walkout көргенде болатын еді біз дейтін. Әйтпесе, білмеймін, мына жерде ешқандай walkout көріп тұрған жоқпын. Реал Мадридтің адамы шықты ғой. Айтпақшы достар, мен Майнкрафттың 5 серияға дейін жалғастырамын. Сол 5 серияға дейін жалғастырып болғаннан кейін келесі видео Dream League Soccer 2018 болады. Бірақ ол кейін батты, кейін батты. Осы видео 5 лайк жинаса, келесі бөлім Майнкрафт қой почти. Почти сондай енді. Просто мен уәде беріп қойғам да, 10 лайкқа дейін күтуге болатын еді, бір екі-ақ лайк қалған болатын. Өйткені бір адам беріп қойдым, о, walkout, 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 давай новенький адам. Новенький. Гарет Бейл! Офигеть, Гарет Бейл! Гарет Бейл! 91-ші рет, ема, 91 ма, қанша? 89-шы, ё-моё, Гарет Бейл, охуеть. Офигеть, Гарет Бейл, ёб твою мать. Гарет Бейл шығып тұрған қарсы. Ема, кәдімгі міне Гарет Бейл. Агуэро, Гарет Бейл шықты, ё-моё. Ема, қараңыздар, Гарет Бейл шығып отыр, Гарет Бейл. Гарет Бейл шығып отыр, ёб твою мать. Так, достар, бүйтейік, бізде walkout түсті. 10 минутқа дейін пағашайық, сосын кейін келесі видео 5 лайк жинаса, келесі видео Майнкрафт. Сіздер Майнкрафт өте қатты ұнайтын сияқты. Қазіргі балдардың сүйікті ойыны дейді ғой. Ой, ё-моё. Мәссаған, зарядка да азайып отыр еще. Бір заряд толтырып алу керек еді негізінде. Так, walkout жоқ. Так, видео 9 минут. 1 минутқа дейін видео түсірсек, о, 85 нормально, оферт. Новенький. Джеко. Осымен видео болса, достар, ұнаса лайк басыңыздар, арнаға тіркеліп, каналға да тіркеліп кетіңіздер, және де, о, о, а, жо, жо, нормально. Каналға тіркеліп кетіңіздер. Осы 5 лайк жинаса, келесі бөлім Майнкрафт болады, отвечающий. Келесі бөлім Майнкрафт болады. Ал, так, 10 минут болсын, сосын бітіреміз. Келесі видео, осы видео 5 лайк жинасыншы. Бақандай 5 лайк жинаса, келесі бөлім отвечающий Майнкрафт болады. Шын айтамын, жестко айтамын, Майнкрафт болып тұрады. Сіздермен бірге болған Бек Сезет. Арнаға тіркел, лайк бас. Сіздермен бірге лайк бас және арнаға тіркеліп кет. Естеріңізге қайтадан сала кетейін, осы видео 5 лайк жинаса, келесі бөлім Майнкрафт. Сау болыңыздар.